Сәлем, достар! Бүгін біз каналымызда қыс мезгілінің суретін саламыз. Яғни ормандағы қыс мезгілі. Ең алдымен аспаннан бастаймыз. Көк түсімізді алып, қанық көк түсті алып, қағазымыздың жоғары бөлімін бояп шығамыз. Оған әрине төменгі жағына ақ түсті қосамыз. Және де төменнен жоғары қарай осындай қозғалыспен, кисточкамызбен бояп шығамыз. Кейіннен кішкене ғана қызыл түсті қосамыз, сол кезде аспанымыз кішкене күлгін түсті алады. Көк түспен осылай араластырып, аспанымызды түрлі-түрлі түстермен бояй бастадық. Жоғары жағына қара түсті қосамыз, себебі аспанымыздың жоғары жағы бізде қанық қара көк түсті болу керек. Бұл гуаш краскасы қызыл түсті қоса бастаймыз. Қазір төменгі жағына, енді осы түстің төменгі жағына қызыл түсті көп қылып қосамыз. Сол кезде бізде күн батыс уақытындағы аспанның барлық палитрасын сурет арқылы бейнелеуге мүмкіндігіміз туады. Ал ендігі кезекте сары түсті аямастан алып, суретіміздің төменгі бөлімін бояп шығамыз. Кішкене ғана аймақ қалдырамыз. Ендігі кезекте осы сары түсті ақ түспен араластырып, ақырындап жоғары қарай көтерілеміз. Сол кезде қазір аспанымыз қалай түрленгенін көрген кезде сіз аң-таң боласыз. Енді сары және де күлгін түсті палитраның ортасына қызыл түсті осылай ақырындап қосып, бояп шығамыз. Қатты баспаймыз, гуаш болғандықтан кисточкамызбен жұмсақ жұмыс жасаймыз. Ал енді қалған бөлімді ақ түспен бояп шығамыз. Менде бұл жерде кисточкам таза емес, сондықтан да мен ақ түсім сұр сияқты болды ма, бірақ мен оны екінші қабатпен қазір тағы да бояп шығамын. Ал ендігі кезекте бізге сұр түсті түсі керек, яғни күлгін сұр керек. Егер де күлгін түстеріңіз болса, онда ақ пен күлгін түсті бірден араластырып алсаңыздар болады. Ал егер менде сияқты болмаса, онда ақ түске қара түсті, сосын көк түсті, одан кейін қызыл түсті қосқан кезде бізде осындай сұр түсті күлгін түсті шығарып алуға мүмкіндігіміз бар. Ол арқылы біз осындай кішкене ғана жолдың суретін саламыз. Яғни біздің алаңымыз ар жақтан созылып келе жатқандығын көрсету үшін осындай жолдың суретін салып шығамыз.
Ал ендігі кезекте бізге шыршамыздың суретін салу үшін бояуды араластыру керек болады. Ол үшін көк түсті аламыз, оған қызыл түсті қосамыз, жақсылап араластырамыз. Және де ақ түстін қосуымыз керек болады. Барлығын жақсылап араластырамыз, кішкене қара түс қосамыз. Сонда біздің бояуымыз кішкене сұрлау, қара сұрлау, қара сұр күлгін түсті болу керек. Кейіннен шыршамыздың суретін сала бастаймыз. Ол үшін бізге жіңішке кисточка керек болады. Кисточкамыз дайын, шыршамыздың салу тәсілі оңай, жоғары жағы жіңішке, төменге қарай жуандайтын пішінді саламыз. Пішіндеріңіз әртүрлі болуы мүмкін, ұзын қысқа ол маңызды емес. Ақырындап, суретіміздің рені кіре бастайды, байқасаңыз. Мен 3-4 шыршаны арғы фонда, яғни артқы фонда, алыстағы фонда қойып саламын. Ал бірнеше шыршаны суреттің бер жағында салғандай қылып бейнелеймін. Яғни жолдың ар жағындағы фондағы шыршалар және де жолдың бер жағында жақын тұрған шыршаларды бейнелеймін. Ал енді бер жағындағы тұрған шыршаларды бейнелеу үшін жаңағы бояуымызға қара түсті қосамыз. Яғни бер жағындағы тұрған шыршалар бізде түсі қаралау сияқты болу қажет. Сол түс арқылы шыршамыздың жақында тұрғандығын бейнелейміз. Осылай жартылай көрініп тұрған шыршаны бейнелеймін. Екінші шырша осы шыршаның жанында тек қана төмендеу болады. Және де суретіміздің сол жағында үлкен шыршаны бейнелейтін боламын. Ал үшінші шыршаның суретін салайын деп жатырмын. Техникасын байқасаңыз, жоғардан төмен қарай зигзаг салу арқылы бейнелейміз. Кейіннен кисточкамызды қара түсті бояуға малып, осы шыршаларымызды бер жағындағы тұрған шыршаларды, яғни жақында тұрған шыршаларымызды осылай қара түспен шет жақтарын жүріп шығамыз. Ол не үшін керек? Бұл шыршаларымыз бізде жақын тұрғанын сурет арқылы бейнелеу үшін қажет.
Ал енді қыс болғандықтан бізде шыршаларымызға қар керек. Қарды бейнелеу үшін мен кішкене ғана губканы алып, оған ақ түсті гуашты жағып, осылай ұрғылау тәсілі арқылы қарды қондырдым десем де болады. Барлығы бірігіп кеткен сияқты болуы мүмкін, бірақ оның барлығын соңына қарай әдемелеп дұрыс таймыз. Ең алдымен осылай қарды қондырып алайық. Міне, кеточкамызды алып, шыршаларымыздың кейбір жерлерін дұрыстап жіберемін қазір. Шыршаның шырша екенін көрсету үшін арғы фондағы шыршалардың шеттерін дұрыстап, контуринга жасап шықтым. Шамалап. Қатты емес. Артық қылып жүрмеңіздер. Ал енді жіңішке кесточкамызды алып, ақ бояуымызды алып, бер жақта тұрған шыршалардың сабақтарындағы, яғни шыршаның шеттерін бояп шығамыз, яғни қардың қалай түсуіне байланысты осылай шыршаның шетін бояп шығамыз. Сол кезде бізде шырша қармен араласпай, шыршаның контурингі көзге байқала бастайды. Ал енді бұл жерде бізге ай жетіспей тұр, айдың суретін саламыз. Және де қар жауып тұрған қарды бейнелейміз. Ол үшін кесочкамызды алып, осылай ақ гуашымызды шашыратамыз. Ал бізбен бірге осындай керемет суретті салғың келсе, каналымызға тіркеліп лайк басуды ұмытпа.